форма, құрметті көрермендер. Көбілтті Қазақстан халқының мәдениеті, тілі мен дәстүрі жайлы менің Қазақстаным тележобасының тілшілері өздеріңізді алдағы жарты сағатта республикамыздың этномәдени бірлестіктері өміріндегі ең маңызды және қызықты ақпараттармен таныстырады. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Бұл менің Қазақстаным дейді. Қазақ телевизиясының ардагері, Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Эля Дингервна Цой. Айшықты оқиға. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық мұражайында Гете институтының ұйымдастыруымен экологиялық ойлау, табиғаттан үйрену атты халықаралық интерактивті көрме өтті. Мәдениеттер фестивалі Алматыдағы Достық үйінде дүнген халқының салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпына арналған фестиваль өтті. Бала кезінде Элла Цойды Бандерша деп атаушы еді. Талдықорғанның бұзық балаларының өзі Элланың жанына жолауға бата алмай, сескеніп тұратын. Сескенетіндей ақ бар еді. Ол баланыкі сияқты етіп, қысқа қидырған қап қара шашы тікірейіп тұрушы еді. Балағы шолақ өрім-өрім шалбарынан терісі сыдырылған сирағы көрініп тұратын. Қолынан таяғын тастамайтын. Өзіне және айналасындағы бауырларына күн бермейтін көше бұзықтарынан осы таяқпен қорғанатын. Сол кезде депортацияланып келген корейлерге оңай болған жоқ. Соғыстан кейінгі жылдарда Талдықорған тұрғындарының қай-қайсының да жағдайы мәз емес еді. Бірақ бір-бірімен тату тұрды. Қолындағы барын бөліп жеді. Содан бері талай жыл өтті. Қазақ телевизиясының ардагері, Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Элла Дингеровна Цойдың мұнан кейінгі тағдыры қалай өрбіді? Алдағы сюжетімізде осы туралы баяндаймыз. Талдықорғанда неміс тілі пәнінен сабақ берген мұғалімі Ренгард Фердинандович Вер Элля Цойға шет тілдер институтына оқуға түстіп қанша айтса да, алған бетінен қайтпайтын бір беткей қыз өзі ұнатқан мамандықты таңдап, Фрунзе атындағы автомобиль жолдарын салу техникумына түседі. Осы оқу орнын бітіргеннен кейін Қазақстан автомобиль жолдарын салу министрлігінде қызмет істеді. Биік таудағы медеу мұз айдынының құрылысына қатысты. Еліміздің барша халқының назарында болған бүкіл одақтық жоба үкімет басшыларының ерекше бақылауын деді. Ер азаматқа лайық жұмыс оның ерік жігерін шыңдай түсті. Өз пікірін дәлелдеп қорғап шығуға қарапайым жұмысшыдан бастап партия қызметкерлеріне дейінгілердің бәрімен тіл табыса білуге үйретті. Медеуде жұмыс істеп жүріп Элля Цой партия қатарына қабылданды. Біз партия ісінің дұрыстығына сендік, білек сыбана жұмыс істедік, жұмысымызды дұрыс атқардық деп ойлаймын. Тізеден қар кеше жүріп Шымбұлаққа барушы ем. Комсомол жиналыстарын өткізетінмін. Біздің медеудегі бригадамыз 28 адамнан тұратын. Бәрінің орта және жоғары білімі бар еді. Бригадамыз Алматы қаласының құрметті алтын кітабына енді. Бригадиріміз социалистік еңбек ері атағын алды. Менің коммунист болуым сол кез үшін қалыпты жағдай еді. Партия билетім әлі күнге дейін өзімде. Онан кейін ешқандай партияға кіргем жоқ. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлері ешқандай партияға кірмеуі тиіс деп ойлаймын. Олардың өз пікірі болуы керек. Мен партияға сендім. Коммунизм құрып жатқанымызға сендім. Сол кезде қатардағы қарапайым коммунистер бәрін дұрыс жасады деп есептеймін. Осы пікірімнен айныған емеспін. Көп ұзамай Элля Дингервнаға жоғары партия мектебіне оқуға түсуге ұсыныс жасалады. Жоғары партия мектебін бітіргеннен кейін Калинин аудандық партия комитетінің ұйғарымы бойынша Қазақстан телевизиясына музыкалық редакция әкімшісі болып қызметке тұрады. Бұл 1978 жыл болатын. Одан бері 40 жылдай уақыт өтті ғой. Телевизиядағы әкімші қызметін аса жауапты жұмыс деп білемін. Бұрында солай болған, қазір де солай дейді ол. Кімді түсіру керек, бұдан кейінгі жұмысты қалай жүргізу керек, осының бәрін білуі тиіс адам әкімші. Ол бүкіл шаруаны ұйымдастыруға тікелей жауап береді. Түсірілім жұмысы да, кейіпкерлерді таңдау да әкімшінің міндетіне кіреді. Тіпті мәтіннің қалай жатталып, қалай оқылғанына дейін қадағалап, қай істің де басы-қасында жүреді. Түсірілім кезінде пультте режиссер отырса да,
бәрін басқарып, реттеп отыратын адам әкімші. Студиядағы процесс те соның жеті бақылауында болады. Башылық қызметке келген адам режиссерлердің, бутафор жасаушылар мен грим салушылардың жұмысын білуі тиіс. Мұны білмеген адам кәсіпқой башы бола алмайды деп есептеймін. Телевизия жұмысына ең төменгі сатыдан бастап араласқандықтан, әкімші міндетін ең басты қызмет деп білем. Алла Пугачева, Валерий Леонтьев, Ангелина Вовк және Юрий Николаевпен бірге түскен суреттер Еля Дингервнаның музыкалық редакцияда қызмет еткен жылдарының естелігі болар еді. Бірақ ол кезде елдің бәрінде бірдей фотоаппарат бола бермейтін. Естелік ретінде сізбен суретке түссем деп едім деп атақты адамдарды көп ешкім мазаламайтын. Оларды қарсы алушылар да қонақтардың жай бірақат демалуына жағдай жасап, көңілдері жай, тамақтары тоқ болуын қадағалап, зыр жүгіріп жүретін. Сол күндерде жылыстап өте шықты. Советтік кезеңдердегі артистерді Эля Дингервна ерекше құрметпен еске алады. Әсіресе олардың қарапайымдылығына аңқылдаған ақжарқын мінезіне тәнті болушы еді. Телевидение казахское. Қазақ телевизиясы Қазақстандағы жалғыз ғана арна еді. Біз сол кезде жылдың үздік әндері, жұлдыздар Алматыда кездеседі сияқты ауқымды бағдарламалар және телекөпірлер түсірдік. Бізге Мәскеуден атақты өнер жұлдыздары келетін. Олар бұл күнде аттары аңызға айналған Кобзон, Пугачева, Як, Юала, үлкен және кіші Пресниковтар, Эдита Пьеха сияқты өнер дүлдүлдері. Кино актерлер мен эстрада жұлдыздарының бәрі осында болған. Концерттерді Ленин сарайында өткізіп, сол кезде телевизияға түсіретін біз. Бірінші студиямыздың көлемі шағындау еді. Соған қарамастан амалдап, осы жерде де түсірілім жұмыстарын жүргіздік. Бір жолы Василий Лановой студия шағын болса да өте жайлы екен деп еді. Ангелина Вовк және Юра Николаев Алматыға іссапармен баруға бәріміз құштармыз. Тіпті таласып та қаламыз. Өйткені мұнда бізді құшақ жая қарсы алатынын білеміз. Адамдары да сондай мейірбан әрі қонақжай деген болатын. Олар Алматыға келуге ынтық еді. Гостеприимство было. Мы страшно любили сюда приезжать. 1991 жыл оның өміріне үлкен өзгерістер әкелді. Эля Андреевна сол кезде Қазақ телевизиясының директоры Изия Фиделмен ақылдаса келіп, кейін Қазақстанда Корей ұлттық мәдениетін жаңғыртып дамытуға, алыс және жақын шетелдерде корейлердің басын қосуға зор ықпал еткен қадам жасауға бел буады. Добрый вечер, уважаемые телезрители. В эфире Корея Сарам, телеканала Казахстан 1. Корей тіліндегі Корея Сарам бағдарламасы редакциясын Эля Цой 1991 жылдың 4-ші ақпанында ашты. Әрине, біраз жүгіруге тура келді. Жұмысты бастап кету оңай болған жоқ. Техникалық тұрғыда қиындықтар да аз болмай шықты. Солардың бәрін жеңу үшін талай уақытын сарп етті. Талай күш жұмсады. Қазақстан корейлер қоғамдық ұйымдары оны бірден қолдай кеткен жоқ. Сондықтан бастапқыда бұл іске өз қаражатын салды. Редакция қызметкерлерінің саны алғашында 3 адам болса, кейін 17-ге жетті. Олардың ішінде Қазақстан журналистері ортасында есімі белгілі Татьяна Нам, Юрий Пак, Людмила Страковская, Володя Ли, Вячеслав Ким сынды белгілі мамандар бар еді. Ол кезде тіпті қиын болатын. Бүкіл арнадағы ең үлкен қиындық VHS видеокамерасына қол жеткізу еді. Үш айлап жалақы алмайтынбыз. Бұлай жүре берсек, су аяғы құрдымға кететінімізді түсініп, бір қарекет жасауға бел байладым. Оңтүстік Кореяның LG компаниясына барып, оның директоры Ан Мырзаға жолықтым да, қолдау көрсетулерін сұрап өтініш жасадым. Ол бізге видеокамера сатып алуға көмектесті. Ал кейін Кореяға барып, KBS телеарнасы басшылығынан видеотехника жағынан көмек көрсетулерін сұрадым. Өтінішімді толығымен қанағаттандырды. Телевизиялық техникадан бөлек, KBS-тегі әріптестеріміз бізге радиоға арналған жабдықтар салып жіберді. Осындай сәттерде Сағат Әшімбекұлы Әшімбаев барлық бастамаларыма қолдау көрсеткен еді. Эля Дингервна Цойдың Көре Сарам телебағдарламасы редакторы ретіндегі еңбегі өз елімізде де, сондай-ақ Корея Республикасында да лайықты бағаланды. 2001 жылы ол Корея Республикасының достық орденімен марапатталып, оңтүстік Корея президенті Ким Мин Самның қолынан құрмет грамотасын алды. Сол жылы
Эля Цой Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігінің еңбек сіңірген қызметкері, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері атағына ие болды. 2004 жылы Қазақстан телеарнасында қызмет етуінің 25 жылдығына орай Қазақстан Республикасының премьер-министрі Иманғали Тасмағамбетовтің алғыс хатын алды. 2010 жылы ТМД елдерінің халықаралық қорғаныс ұйымдары одағының халықтар арасындағы бейбітшілік пен достықты нығайту және жас ұрпақты патриотты рухта тәрбиелеу ісіне қосқан үлкен үлесі үшін берілетін ерен еңбегі үшін орденімен, ал 2011 жылы Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың алғыс хатымен марапатталды. Жұмыс істеу өте қызық еді. Сағат 7:30-да телевизияға келіп алатынмын. Тек мен ғана емес, бәріміз де жұмысқа жеткенше асығып, жүгіре басып келетінбіз. Совет одағының барлық республикаларында болдық. Еуропаға, Польшаға, Болгария мен Чехословакияға жолымыз түсті. Жұмысымыздың сапасы да жоғары деңгейде болды. Қазақ телевизиясында қызмет істейтінімізді мақтан етуші едік. Бүкіл Қазақстанды аралап шықтық. Қарағанды шахталарына, Теміртауға бардық. Шахтаға да түскен кезім болды. Мұндағы жұмыс барысын телевизияға түсіруге көпке дейін рұқсат бермеді. Өйткені жер астында газ көп жиналады. Бір ұшқын түссе, жарылыс болып бәрінің тас-талқанын шығаруы мүмкін. Содан қауіптенеді. Мен директорға барып, бізді шахтаға түсіруін сұрадым. Сөйтіп оператор Руслан Әбілдаев екеуміз тереңдігі 800 метр жер астына түстік. Бұдан соң металлургия зауытын түсірдік. Ол жерге мен бір кісілерге еріп, маскасыз кіріп кетіппін. Қызықты естеліктер көп болды ғой. Снимали металлургический завод. 2000-шы жылдардың ортасында Қазақ телевизиясының корей, неміс және ұйғыр тіліндегі хабарларының редакторлары Эля Цой, Гүлмира Жандыбаева және Аида Пахердин мұндай жеке-жеке бағдарламалардың сол тілде сөйлейтін этникалық топтар үшін маңызды зор болғанмен, республикалық ауқымда алып қарағанда өрісі тарлау екенін бағамдай бастады. Өйткені елімізде 100-ден аса ұлт пен ұлыс өкілдері тұрады. Көрермен солар жайлы да біліп, таным көкжиегін кеңейтсе, сондай-ақ ұлтаралық және конфессия аралық қарым-қатынас аясындағы жаңалықтардан хабардар болып отырса, тіпті жақсы емес пе? Ойласа келе, үш редакция бірігу туралы байламға келді де, Қазақстан халқы ассамблеясы аясында «Менің Қазақстаным» тележобасын шығара бастады. Эля Цой жоба жетекшісі болып тағайындалды. Міне, 10 жылдан бері осы тележоба әртүрлі этникалық топтардың мәдениетін салт-дәстүрімен әдет-ғұрпын танытуға, әр ұлттың өзіндік ерекшелігін сақтауға және Қазақстанда тұрып жатқан барлық ұлт өкілдерінің арасындағы келісім мен өзара түсіністікті нығайтуға үлкен үлес қосып келеді. Әсіресе, өмірден түйгені көп жан Эля Дингеровнаның қажырлы еңбегінің, кәсіби бай тәжірибесінің және парасат пайымының арқасында жоба жылдан жылға мазмұндық жағынан байып, тақырыптардың маңыздылығы мен өзектілігі артып келеді. Біз неге корей, неміс және ұйғыр редакцияларын біріктіріп, менің Қазақстаным бағдарламасын аштық? Өйткені бас-басымызға үй тікпей, шынымен де бір отбасы болуымыз керек екенін түсіндік. Жай барақат өмір сүріп жатқанымыз бірліктің арқасы. Мен мұны ұпай жинап жақсы аты болу үшін айтып отырғаным жоқ. Маған ұпай жинаудың түкке де қажеті жоқ. Әйтсе де Нұрсұлтан Әбішұлын толығымен қолдаймын. Өйткені ол жан жүрегіммен интернационалист. Ол алысты көре білетін жан. Мен әрдайым оның саясатын қолдаймын. Эля Дингеровна демалыс күндері саяжайда жұмыс істегенді жақсы көреді. Мына жанға жайлы көрікті саяжай бір кездері шөп басып кеткен бос жер болатын. Азғана уақыттың ішінде бұл ара Корейдің ландшафтық дизайн стилінде безендірілді. Ағаштар, тал шіріктер мен гүлдер отырғызылды. Шеттен әкелінген үлкен-үлкен қойтас мүсіндер де саяжайдан өз орнын тапты. Жаздың аптап ыстығында жанға рахат сыйлап, сылдырап ағып жатқан тау өзені анау. Күні кеше құлазып жатқан жер дәл осылай көз жауын алар жұмақ мекенге айналып шыға келеді деп кім ойлаған? Зов крови.
Қанымызда бар қасиет қой. Корейлер мен жапондар аядай жерге гүл отырғызып, төбешік жасап, таспен әрлеп безендіруге тырысады. Ал мына жерде жаратушының өзі сыйға тартқан әсем табиғат бар. Жұмысшылар тастарды трактормен ысырып тастап, аумақты тегістеген болатын. Мен бәрібір әлгі тастарды қайтадан әкеліп қойдым. Қайыммен қарағай отырғыздым. Бұл жерде ағаштың 30 түрі бар. Бұл менің алаңсыз демалып тынығатын жерім. Бұрын бір сәт жұмысты ұмытып, алаңсыз күй кешем деушілерді түсінбеушем. Ал қазір осында келгенде арам шөп, қураған бұтақ, тағы осы сияқты артық ауыз бірдеңелерді көргенде, бәрін ұмытып дереу жұмысқа кірісіп кетемін. Биыл мамыр айында Илья Цойдың Қазақ телевизиясында қызмет істегеніне 40 жыл болады. Бұған сенудің өзі қиын, бірақ құжаттар соны растайды. Бір әдеті Илья Дингеровна жеке куәлігіне көп көз сала бермей. Өткен жылдар өмірімнің байлығы деген сөзге ден қоятын ол, 40-қа немесе 50-ге келгеннен кейін жасының ұлғайғанын, денсаулығыда сыр бере бастағанын, өмірде жолы болмай жүргенін айтып, мұңын шағатындарға жұмыс деп, айналаңдағыларға пайданды тегіз деп кеңес береді. Человек должен жить на природе. Адам баласы табиғат аясында өмір сүруі керек. Табиғатпен үндесе өмір сүрсең, тіршіліктің кем кетігінде ұсақ түйек жайларды да ұмытып, адамдарға тек жақсылық жасағын келеді. Үйге кісі келген жақсы көрем. Жиі-жиі қонақ шақырам. Үйге келген қонақтардың жата жастана демалып қайтқанын ұнатам. Табиғат аясында әңгіме дүкен құрған жандардың жүрегі де жұмсара түседі. Бұл жердің ауасының тазалығы сондай. Келген адамның 20 минуттан кейін ұйқысы келе бастайды. Сонан соң кем дегенде жарты сағат, бір сағат көз іліндіріп алады. Мен кейде ертең ана дүниеге барғанда жер бетінде жүргенде не тындырдың деп есеп алады ғой деп ойлап қоям. Әдетте үй салып, ағаш отырғызу, ұрпақ өсіру ер адамның борышы деп жатады ғой. Ал мен осының бәрін орындадым. Я это все сделала. Айшықты оқиға атты тұрақты айдарымызда біз Қазақстанның этномәдени бірестіктеріндегі оқиғалар жайлы, Қазақстан халқы ассамблеясының іс-шаралары мен жаңа бастамалары және мәдениет, ғылым және білім саларындағы халықаралық жобалар туралы әңгімелейміз. Біздің тілшілеріміз бұл жолы да ең қызықты жаңалықтармен таныстырады. Алматыдағы Достық үйінде АХСКА Түрік мәдени орталығы республикалық қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты елбасы жолдауын талқылауға және түсіндіруге арналған дөңгелек үстел өтті. Іс-шараға қалалық және облыстық этномәдени бірлестіктердің жетекшілері қатысты. Елбасы белгілеп берген 10 негізгі бағыт адам факторының қаншалықта маңызды екенін көрсетіп отыр. Қазақстандықтардың осы іске бар күш қайратын жұмылдырар сәті келді. Алда тұрған міндеттерді қалай жүзеге асырамыз, бұл біздің өзімізге байланысты. Президентіміз қашанда бізді тату тәтті өмір сүріп ынтымақтаса еңбек етуіміз үшін күш салады. Елімізде көптеген ұлттың өкілдері тұрады. Бәріміздің тілек мақсатымыз бір. Жолдауда алға қойылған міндеттер болашақты көздейді. Логистикада, цифрлы технологияда болашағымызға байланысты бағыттар. Еліміздің ертеңіне жанашыр әр азамат осы бағыттарды қолдауы керек. Пікір алысуға қатысушылар адами капитал жаңғыру негізі тақырыбына айрықша назар аударып, білім беру саласындағы инновациялық өзгерістер, цифрлы ресурстарды дамыту, салауатты өмір салтын насихаттау, әлеуметтік саясат, қоғамдық келісім жайында әңгіме қозғады. Олар жолдаудың әр тармағын талқылап, елбасының өз тарихын, тілін, мәдениетін білетін, сондай-ақ заманына лайық, шет тілдерін меңгерген, озық әрі жаһандық көзқарасы бар қазақстандық біздің қоғамымыздың идеалына айналуы тиіс деген сөздеріне айрықша назар аударды. Жолдаудың 10 тармағында еліміздің үнемі дамып, ілгерілей беруі керектігі айтылады. Тұрақты түрде жаңа технологияларды енгізіп, жаңа өнеркәсіпті дамыту және барлық салаларды жетілдіре түсу қажет. Бірақ ең басты орында адам тұруы тиіс.
адамның денсаулығына, қоғамның әрбір мүшесінің бақытты, берекелі өміріне жетер ештеңе жоқ. Қазір әлем бойынша жаһандық цифрландыру жүріп жатыр. Біз заман талабына сай өмір сүруіміз керек. Осы бағытта күш біріктіріп, ілгері басуымыз қажет. Бір-бірімізге әрдайым қол ұшын беріп, қоғамдағы игі бастамалардан сырт қалмауымыз керек. Ілгері ұмтылып, талап қылсақ, бұл міндеттер шешіледі деп ойлаймын. Дөңгелек үстел мәжілісіне қатысушылар саяси тұрақтылық пен қоғамның ынтымақ бірлігі арқасында Қазақстанның экономикалық, саяси және рухани жаңғыру үшін барлық жағдай жасалған деген ортақ пікірге келді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық мұражайында Гете институтының ұйымдастыруымен экологиялық ойлау, табиғаттан үйренейік атты халықаралық интерактивті көрме өтті. Көрме табиғаттың төрт негізі суға, отқа, жерге және ауаға арналды. Осы төрт негіз туралы таңғаларлық деректер келтірілген және табиғат пен адамның арақатынасындағы оң және теріс аспектілерді ашып көрсеткен көрме келушілерге ерекше әсер етті. Қоршаған ортаның қадірін білеміз бе? Табиғат байлығын сақтау үшін не істеу керек? Осы тәріздес интерактивті сұрақтар көрмеге келушілерді үлкен ойға қалдырды. Көрме экология мәселесіне арналды. Осы тақырып аясында мұражайда әртүрлі іс-шаралар өткізіліп жатыр. Жер бетінде халық санының өсуімен қатар адамдардың табиғатқа қарсы жағымсыз іс-әрекеті де өршіп келеді. Мұндай жайларға күн сайын куә болып жүрміз. Өзендер тартылып, кейбір теңіздердің деңгейі көтерілді. Ал енді бірінің жағалауы кейін шегініп кетті. Мұның хрестоматиялық мысалы Арал теңізі. Сондықтан экология мәселесі бәрімізге, әсіресе Қазақстанға ой салуы тиіс. Өйткені дала экологиясының қалпына келуі үшін көп уақыт керек. Көрмедегі ақпараттар көрермен қабылдауына жеңіл, ұғынықты. Бұл көрме қоғамымыз үшін өте пайдалы. Мұнда келгендер қалпына келетін және келмейтін қуат көздері туралы ақпаратқа, табиғи ресурстарды сақтауға жеттігі жайлы мәліметтерге қанығады. Көрмеде су айналымы жөнінде әңгіме болады. Бұл Қазақстан үшін маңызды нәрсе. Егер тауар өндіруші бір нәрсе өндіретін болса, суды барынша сапалы етіп тазартып, табиғатқа қайтаруы тиіс. Ал жаңартылатын қуат көздері жайлы сөз болғанда, күн мен жел энергиясын тұтынуды арттыру жайын баса айтуымыз керек. Бұл жас ұрпақтың экологиялық ойлау қабілетін дамытатын көрме. Неміс тіліне немесе жаратылыстану пәндеріне қызығатын балалар мен жасөспірімдер назарын өзіне аударған көрме ойға қозғау салар жайларды айтумен ғана шектелмей, келушілерді тақырыпты тереңірек білуге ынталандырды. Көрме сайтында қосымша материалдар мен арнайы жоба бойынша дайындалған пәнаралық сабақтар да бар. Мұнда неміс тілімен қатар экологиялық тақырыптағы материалдарды пайдалану жолдары да қамтылған. Сондықтан көрме материалдарын пәнаралық сабақтарда да қолдануға болады. Әрбір адам қандай да бір іс-әрекетімен табиғатқа әсер ете алады. Көрмеге келушілерге осы жөнінде айтып, ой салғымыз келді. Көрме Гете институты жұмыс істейтін төрт құрлықта, 53 қалада көрсетілді. Келушілер көрмеден алған әсері туралы жазып, жақсы пікірлер білдірді. Осыған қарап экологияның әлемдегі барша жұртқа ортақ жаһандық тақырып екенін білуге болады. Экологиялық ойлау, табиғаттан үйренейік көрмесі 11 наурызға дейін жалғасады. Дүнгендердің әдет ғұрып салт дәстүрі дегенде ең алдымен дүнген халқының елімізге танымал ұлттық тағамдары ойымызға оралады. Қазақстан дүнгендерінің мұнан да өзге мақтан етер ұлттық құндылықтары аз емес. Солардың қатарында ежелгі тарихы, мәдениеті мен әдебиеті, дәстүрлі музыкалық өнері және айрықша әсем ұлттық киімдері бар. Жақында Алматыда өткен дүнген салт дәстүрі мен әдет ғұрпының фестивалі осыған көзімізді жеткізді. Жуырда Қазақстанның дүнген қауымдастығы Алматыдағы Достық үйінде дүнген халқының салт дәстүрі, әдет ғұрпы және асханасы атты фестиваль ұйымдастырды. Оған Қазақстан халқы ассамблеясының, қоғамдық келісім коммуналды мемлекеттік мекемесінің, қалалық және республикалық этномәдени бірлестіктер мен жастар ұйымдарының өкілдері
дүнген қоғамдастығы мүшелері қатысты. Рухани жаңғыру бағдарламасында өткізіліп жатқан іс-шара балаларымыздың болашағына қатысты ізгі мақсаттан туындап отыр. Дүнген жастары ұлттық мәдениетін біле жүрсекен дейміз. Өзара қарым-қатынас мәдениетіне үйрету және көркем әдебиет пен халық шығармашылығы өнеріне қызықтыру арқылы балаларымызды халқымыздың дәстүр салтын танып білуге баулып, ұмытыла бастаған мәдениетімізді, әдет-ғұрпымыз бен салт-дәстүрімізді естеріне салғымыз келеді. Келген қонақтар достық үйінің дөңгелек залы алдындағы фойеде орналасқан сәндік қолданбалы өнер көрмесін тамашалады. Мұндағы экспонаттарды Жамбыл облысы Қордай ауданы Сортөбе ауылының шебер қыз-келіншектері дайындапты. Әшекейлер мен киімдер дүнгендердің ежелгі ұлттық дәстүрі үлгісінде жасалған. Қолдан тігілген мына аяқ киімдер, шұлықтар, жаңа өмірдің белгісі іспетті қоңыраулар, кестелі жастықтар, сүлгілер, қыз жасауының бір бөлігі. Бұлардың бәрі осыдан 100 жыл бұрынғы қолөнер техникасы бойынша жасалған дүниелер. Әр бұйым қалыңдықтың болашақ отауына, ақ босағасына деген ықылас пейілін танытады. Мысалы, жас келін тойдан кейінгі алғашқы күндерде айшықты өрнектер салып, тығыздап кестеленген қызыл шалбармен жүруі тиіс. Осы ұлттық дәстүрді білетін және сақтайтын келіндеріміздің қатары көбейіп келеді. Фестиваль аясында өткен дөңгелек үстел мәжілісінде саясаткерлер, ғалымдар, жазушылар және Қырғызстан дүнгендер қауымдастығы мүшелері қатысты. Көрші республикадан келген меймандар Қазақстан мен Қырғызстан дүнгендерінің тарихы ортақ екенін, олардың көп бөлігі Орта Азия аймағына осыдан 140 жыл бұрын қоныс тепкенін айтты. Осы уақыт аралығында өзге де этникалық топтардың мәдениетімен ықпалдасқан дүнген мәдениеті елеулі өзгеріске ұшырады. Өзге ұлт өкілдерімен бірге қайнасып өмір сүрген кез келген этникалық топ солардың мәдениетін бойына сіңіреді. Сондай ақ өз мәдениетіне тән кейбір сипаттарды өзгелерге де дарытады. Өз сөзімде аспаздықты мысалға келтірдім. Мәселен, дүнгендер мекен ететін өңірлердегі тұрғылықты халық дүнген асханасының аспаздық дәстүрі негізінде тамақ әзірлеуді әдетке айналдырды. Бұған таңғалатын ештеңе жоқ. Мысалы, дүнгендердің де кейбір тағамдары борышқа немесе қазақтың дәстүрлі етіне ұқсап тұрады. Ауылы аралас, қойы құралас өмір кешіп келе жатқанына 100 жылдан асқан халық бір-бірінің жақсы дәстүрлерін үйреніп, өз мәдениетінің бір бөлшегіне айналдырған. Аспаздық тақырыпты Қырғызстан ғылым академиясының профессоры Зинаида Юсурова жалғастырды. Ол дөңгелек үстел қатысушыларына рецепты Дунганской кухни атты авторлық кітабының тұсаукесерін жасады. Зинаида Гадир қызының үйлену тойына арнап әзірленетін дәстүрлі және ғұрыптық тағамдарды сорпа, салат, дәмді тоқаш пен тәттілер дайындаудың ежелден келе жатқан әдіс тәсілдерін ерінбей, жалықпай жинақтап келе жатқанына талай жыл болыпты. Кітаптың бірнеше беті дүнген аспаздық өнерінде ерекше орын алатын дәмдеуіштерге арналыпты. Автордың айтуынша, барлық тағамдар отқа пісіріледі. Мұндай тағамдар мультип пісіргіш және басқа да заманауи техникамен әзірлеуге келе бермейді. Мұндай кітап 1988 жылы шыққан. Ол кезде мен Қырғызстан ғылым академиясының кіші ғылыми қызметкері едім. 2016 жылы осы жобаны қолға алып, цифрлы технологиялардың көмегімен жаңартылған басылымды жаңа форматта жарыққа шығардық. Бұл жай ғана ас әзірлеу әдістерінің жинағы емес. Кітапта дүнген мәдениетінің рухани адамгершілік сипатына үлкен мән берілген. Дүнген аспаздық өнері Орта Азияда кеңінен танымал. Осы кітапта дүнген аспаздығының қыр-сырын жан-жақты танытып, онан сайын аша түскім келді. Сондықтан жаңа басылымға дүнгендердің көбі ұмытып қалған ас әзірлеу тәсілдерін енгізуге тырыстым. Фестиваль Қазақстан және Қырғызстан дүнгендер қауымдастығы көркем өнерпаздарының концертімен аяқталды. Арнайы жасалған сахнада махаббат, отбасы және туған жер жайындағы әндер шырқалып, ұлттық билер биленді. Тараздық биші қыздар дүнген биінің қимыл қозғалыс нәзік иірімдерін шебермен керіпті. Мектебіміздің би ансамблі Цимехфе деп аталады. Бұл атау дүнген тілінен аударғанда Раушан гүлдер деген мағынаны білдіреді. Құрылғанына 3 жыл болған ансамбльдің репертуары негізінен дүнген халық билерінен, сондай-ақ елімізде тұрып жатқан
басқа да этностардың хореографиялық композицияларынан тұрады. Шапшаң ырғаққа сай қызу қимылды билер де, сазды әуендерге лайықталған билер де бар. Әр қимыл қозғалыс белгілі бір мән мағынаны білдіреді. Бейдің бір бөлігінде құстардың, гүлдердің, өзімізді қоршаған табиғаттың қимыл қозғалысы бейнеленеді. Биші қыздарымыз осының бәрін ықыласпен үйреніп орындап жүр. Фестиваль соңында мерекеге қатысушылар дүнген ұлттық тағамдарынан дәм татып, бейресми жағдайда әңгіме дүкен құрды. Республикамызда тұрып жатқан әртүрлі этникалық топтардың мәдениетін, әдет-ғұрпы мен салт-дәстүрін танып білген сайын, бір-бірімізді бұрынғыдан да жақсырақ білу нәтижесінде біздің достығымыз нығая түсері сөзсіз. Ауызбіршілік, ынтымақ және тыныштықтан артық еш нәрсе жоқ. Бүгінгі бағдарламамызды осымен аяқтаймыз. Бір аптадан кейін дәл осы уақытта Қазақстан ұлттық арнасында жүздескенше.